челленджін бастаймыз. Қазір Айша екеуміз қолымызды ішіне тығып, Айша, например, бірді алып, или ұн, әлде су. Давай. Менде бір деген сан. Менде 10. Менде су. Менде 10. Менде 10. Менде су. Сәлем достар, қазір мен Айару мен Айшаға сұрақ қоятын болам. Кім қандай екенін қазір біз білетін боламыз. Бірінші сұрақтан бастайық. Қандай сұрақ қояйын? Кім иттен қорқады? Екінші сұрақ. Кімнің ойыншығы көбірек? Ой, бейшара Айша. Қанекей. Үшінші сұрақ қояйық. Кім доппен ойнағанды жақсы көреді? Қанекей. Давайте, төртінші сұрақ. Кім велосипедті айдап біледі? Кімнің мысығы бар? Сенің. Мен ойласам мысық Айшаны кім айтып? Сосын тағы. Ой, олай істеме. Оң қылып жатсың ғой үйде. 2 қосу 1. Неше болады? 2 қосу 1, 3. 3. Ол бірінші айтып қойды. Айша, сен бетін істейсің. Қатты істемейсің. Мен дейін істедім ғой. Кім жаңбырды жақсы көреді? Мен қорқам, наоборот. Кім өздерінің ұнмен және сумен ауысқанды қалап тұр? Екеуінде қалап тұрсыңдар ма? Ұн мен суда ауысқанды? Онда ауыстырыңдар қанекей бір-бірінікін. Ақырын ема, төгіп алмай. Ракушканы алып тасташы. Не, дұрыс. Сен үстін лас Айша. Қанекей ақырын ема? Алсамыз. Қанекей, тағы да сұрақ. Қазір ұн мен суды қосқанды не болатын кім біледі? Не болады бірінші жауап? Қамыр. Қамыр? Айша бетін не қыл? Мен қамыр болады. Айша, давай бетін істе. Айша, настоящий қамыр болды. Сен суымен аяғым ашып келді ғой. Қанекей. Кім мектепке барғанды ұнатпайды? Барлығы ұнатпайды, мектепке барғанды. Айару піспей қалған қамыр болып тұрсың. Кім ойнаған жақсы көреді? Қалада. Сендер біздің подписчиктермен ойнағыларың келеді ме? Өздеріңді айнаға көргілерің келіп тұр ма? Өте қатты. Қанекей, қараңдар.